صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah Teala vası okulgan Kur'an-ı Kerim'de vası oturgan köpçülüklerden atababalarına, cetata cetibusuna, demetken arvaklarga, kullu mu'minine mu'minatlarga, muslimine muslimatlarga, kabul kılıp soksilerden jatkan jaylarını jumaktan kılıp, kabırın nurlandırıp, ardında kurfaklardın ömürcasını uzak kılıp, densalığını zor kılıp, vası aşılbasıgan medreseyini Allah Teala ilim nuruna aylandırır. Hürmetli konaklar, bugünkü osu saltanatlı jiyinizde Kazakistan Müslümanlar Dini Başkanması'nın böyle baş müftiyimiz Rakip Hacı Karsıp oturup, oğul Siman. Allah Teala osu okulgan Kur'an-ı Kerim'de osu oturgan köpçülüklerden atababalarına, cetata cetibusuna, demetken arvaklarga, kullu mu'minine mu'minatlarga, muslimine muslimatlarga, kabul kılıp soksilerden jatkan jaylarını jumaktan kılıp, kabırın nurlandırıp, ardında kurfaklardın ömürcasını uzak kılıp, densalığını zor kılıp, osu aşılbasıgan medreseyini Allah Teala ilim nuruna aylandırır. Hürmetli konaklar, bugünkü osu saltanatlı jiyinizde Kazakistan Müslümanlar Dini Başkanması'nın böyle baş müftiyimiz Rakip Hacı Karsıp oturup, oğuz imamı karşısı basır, avdan akımı Seçekbar Nurlan Ağa'nı karşısı basır. Sonuçtan albaşkı sözü avdan akımı Nurlan Ağa'nı isteyeceğiz. Hürmet kalayına bizim Kazakistan'ımız yegeminde ben alıp osu 4 yıldan beri kılıp burnan umutulgan салты дәстүр динде кайтып келе отыр. Соның бер бүген күәлеге осы жаңа медресе ашылып, Алматыдан мына Рафет Қажы ағамыз келіп отыр. Шымкенттен келіп отыр. Мына Алматыдан машинадан рұқсат алып осындай мұсылман діни ретінде медресе ашылып отыр. Ол деген болашақта біздің осы елдің жас ұрпақта мұсылман дінін оқып, сөйтіп халыққа сол дінді мұсылман дінін таратуға мүмкіндік туылады деп есептеймін. Сол құтты болсын, сол жақсы қалып келсін деген. Ал енді болсын ашылу сөзін мына Алматыдан келген құрметті біздің қонағымыз Ратбек Қажылы Нысанбайұлына бергім келеді. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин.
Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kurmetli ağaylar, kurmetli dostlar, bugünkü günü Mınav Sarıagaş Ауданындағы Ленин қалқозында теңесі жоқ, өте бір қуанышты күн болып тұр. Ол күн өздеріңізге белгілі «Әл-илму нұрын ва жахлу нарын» деген пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Әлім бұл нұр, надандық бұл бір от. Демек, ілім бар жерде нұр болады да, надандық жүрген жерде от болады деген сөз. Міне бүгінгі ілім ордасы болашақ тәрбиелейтұғын мына медресеге ашу үшін көптеген халық бас қосып отырмыз. Ал енді ілімнің өзі неге керегі бар? Ілім дегеннің өзі не деген сөздің өзін бір әуелі түсініп алсақ. Жақсылап сүю бұл біздің көрегенділік, бұл біздің ақылдылық, бұл біздің даналық, бұл біздің түсінгендік болып шығады. Сондықтан менің сіздерге айтатын болатын болсам, мынау медресе оқылатын баланың санын айтылар, қазір сіздерге оны айтып отырудың қажеті де жоқ. Ал енді мен оқитын училищедегі оқитын балдарды да сабақтан кейін имандылыққа оқытса өте жақсы. Ертең ол мүмкін инженер болар, мүмкін ол экономист болар, мүмкін ол ұшқыш болар, бірақ иманды болсын. Иманды болсын. Сондықтан осы бастан осы істі бастадық па? Бәрімізде осындай жақсылық көзбен қарауымыз керек. Олай болатын болса, біз көршімізде тату тұруымыз керек, өзіміздің ішіміздегілерге де бірдей жақсылықпен қарайтын ел болуымыз керек. Өйткені өсер елдің балдары бір бірін батырым дейді. Біз батыр деп өсуіміз керек, бір біріміз сыйлап өсуіміз керек, бір бірімізбен көзқарасты жақсы қылып өсуіміз керек. Міне сонда ғана ел бола аламыз. Ал енді мен сөйлей берсем сөз көп. Ал енді мына жақтағы неше шешендер отыр, неше бастықтар отыр, бұл айтып қалуын ұмыттаймын деп сөйлей бер, сөйлей бер. Бізге сөз бермей қойды деп біреу іштен ренжіп отырған шығар. Бірақ енді сіздер шақырғаннан кейін сәлде болса бір айтып қалайық деп енді бұл кісілер енді кешірер деп басынағыз жасап қойдым. Енді басынағыз жасағанды кешіресіздер. А сондықтан енді мен сөзімді қысқартпақшымын. Мынау жасап жатқан ниеттеріңіз қабыл болсын демекшімін. Келешекте жақсылықпен әр уақытта осындай тоймен кездесетін болайық демекшімін. Осындай жақсылар бола берсін. Осындай жақсылық бола берсін. Еліміздің Алла тағала елімізге Алланың нұры жауап берсін демекші. Осылай. Келесі сөзі Қазақстан Республикасы үкіметі жанындағы дін істері жөніндегі кеңестің жауапты хатшысы Сманов Бақтияр аға береді. Қадірлі бауырлар, құрметті ағайындар, мына бүгін оңтүстік өңірінде жалпы бүкіл иісі Қазақстанда үлкен оқиға болып отыр. Мен мынау үкіметтің жанында дін жөніндегі кеңес деген бар. Бүкіл осы Қазақстанда діндерге басшылық жасайды, діни ұйымдармен байланыс жасайды. Үкіметтің жанында алдында ана президент аппаратының министрлік әңгіменің жанында болды. Бір бөлім ретінде қазір енді жеке кеңес деп аталады. Бұл бөлімнің деңгейінде бөлімнен жоғары. Біздің республикамызда енді 37-ден астам дін бар. Сол діндердің барлығы өз шама шарқынша қазір кадрларын дайындап, мамандарын дайындап, оқу орындарын ашып жатыр. Ал енді мына оқу орны бүгін ашылып отыр. Бірінші оқу орны, өйткені біз мына үкіметке келіп түсіп жатқан қағаздардың ішінен неше бұрын оқу орындары ашылып жатыр. Басқа айталап мына діндерде, христиандарда, православиеде, басқа мына пресвитериандарда дейміз, діни академиялар ашылып жатыр. Ал біздің мына ислам оқу орындары, өйткені ол бір жағынан дұрыс та, негізінен осы ислам оқу орындары исламның саласында мына көрші елдердегі түрлі жағдайларды ескере отырып, бұған үкімет те, діни басқарма да өте қатал қарап отыр. Мына осы медресенің ашылуында менің өз басым, жігіттер, ауылдың әкімі, осы медресені ұйымдастырушы жігіттер үш рет барды бізге. Осы соңғы үшінші барғанда жарғы қабылданды. Діни басқарма қолдады,
Biz bunları sonuna son öttü. Alkaşımız ucağına, ucağının kempiyatı gelindeyi, zanlıklar da gelindeyi, sol kempiyatı. Sosun ucağına, şancaklı karay gelip, olsun medresi aşırı Molat deyip doktorlar gelip. Bu da dariyle, bu yerde ağıl azamatlarının engeği ülkeyi, ağıl akımı, onun kalabildi, olsun bugün canlara getirip oturan, canlar yasam oturan, ağıldanın başlığına, үлкен қолғабыс көрсетіп отырған бұлардың еңбегін атамай кетуге мүмкін емес. Сондықтан мен қазір ресми менің өз басым білетін біздің осы үкімет тарапынан қолданып жарғысы қабылданып отырған тұңғыш медресе болып отыр. Бұл әрине сіздердің де абыройларыңыз. Бұл жағдайда мен айтар едім, жалпы діни оқу орны егер өзін өзі діни оқу орны ретінде мынан былай енді қаржыландыратын, өзін өзі қаржыландыратын, өзін өзін ұстап тұра алатын діни оқу орны деп сондай сеніммен ашылып отыр. Ертең бұл мүмкін, қазір мен өзім байқағаным, өндірісі бар, айталық мал байқанасы бар, мына қосалқы шаруашылығы бар, малдары бар көрінеді, балық шаруашылығымыз бар дейді. Оның барлығын енді облыстық әкімшілік, аудандық әкімшіліктің жаңағы жазған сенім хаттарында дұрыс баяндаған енді біз енді соларға арқа сүйеп отырып жалпы балалардың медресенің талабаларын қамтамасыз етуде ешқандай қиындық көрмейміз деген жаңағы тұрғыда хаттары келіп түскен, соны бізді қуаттадық. Ал енді бұл медресе мынау былай, егер осы қалпында жүрсе жұмысын жалғастыра береді. Ал егер өзін өзі қаржыландыра алмаса, егер қиындыққа тығырыққа тірелетін болса, онда жабылып қалады. Сондықтан бұл әлде де алдағы уақытта сіздердің көп ұйымшылдықпенен осындай жаңағы игі істерге атсалысуларыңызды қажет етеді. Жігіттердің де өздерінің тарапынан сол еңбек етуін, ізденуін талап етеді. Ал енді ислам діні дейміз, діни оқытып жатырмыз. Бұның ешқандай мысалы халқымызға, жалпы осы елімізге пайдасы болмаса зияны жоқ, оны әрқайсыңыз білесіздер. Мына жерде орта мектеп бар, оны бітірген балалар, онан кейін тіпті жаңағы осы діни оқуға оқығысы келгендері, әрине бұл айтып отырған, оқығысы келгендер келіп оқуына болады. Ал бізге иманды адамның, еңбек сүйгіш адамның, отанын сүйетін адамның, жаңағы адамгершілігі бар адамның, осында дінде айтылған ғой. Сосын мінез құлығы жақсы адамның әрине отанымызға қажет. Халықтың сол бүкіл болашағы деп ойлаймыз, иманды адамның, адамгершілігі бар адамның. Сондықтан мына медресенің алғашқы мына оқуда тәрбие жұмысында айтар едім мен балаларға сол мүмкіндігінше имандылықтың сол орын себебет деймін. Оған енді біз мына ауыл әкімі енді бұрынғы педагог қой. Мен бұл кісіге де өткенде ескерткем, ауданның әкімінің орынбасарына, сіздер бұған тікелей жауап бересіздер ағайындар. Өйткені мына медресенің айталық оқу орны ретінде оның білім мазмұны деген болады, білім стандарты деген болады, оқу программалары бар, оқу бағдарламалары, оқу жоспары бар. Осының барлығы сіздердің тікелей жаңағы құрылтайшы ретінде сіздердің қадағалауларыңызда болады. Ертең біз сіздерден сұраймыз, ашуын ашып алдыңыз да сосын әумінәллақпар жаңағы қара көрсетпей кететіндей жағдай болады. Сондықтан мен айтар едім, жаңағы мынан былай да сол үкіметтің қадағалауында, діни басқарманың тікелей басқаруында жүргізіледі оқу тәрбие жұмысы. Жаңа мүфти хазірет айтып жатыр ғой, мына талабаларды аламыз, бітіргеннен кейін өзіміз жібереміз тиісті орындарға, жұмыстарға, имамдық қызметке болса, діни қызметкерлерге, діни қызметтерге. Міне осы тұрғыда мына медресе енді имандылықтың нұрын себетін оқу орны, білім ордасы. Сондықтан соған сай болуға керек деймін. Балалар бұл еліміздің болашағы, халықтың болашағы, еңбек сүйгіштігі, отан сүйгіштігі ары қарай жалғасын жатып берсе деп қуаныштарымыз құтты болсын. Көп рахмет сізге. Бүгінгі жиынға келіп сөз сөйлеймін, тілек айтамын, арнауын бәрін дайындап келген
деген адамдар болот болса, мен энди кечирим сурайм. Он тамак дайын экен, согуштун басында тамак жеп отуруп эсеп. Ал энди урушуп кеткен кайсы салтанатты жыйында эң соңку сөздү мен осы медресенин ректору Абжапар Хажыга берсем. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من باشا بزنا قطبوسن Елекемиз дегенде алган елекемиз элдин башчыларынын халктын көптүн көмөгүнө менен бүгүн 4 жыл дегенде медресебиз аякка турду. Акемиз марқум Кажы Сакрашан 91-чи жылы январда келип аке казактын балдарына окуучунун жер жок. Сого бизге бир медресе кылып бериңиз деген өтүнүшкөн 9 ай алдыда болду. Кайта-кайта келдим. Өзбекстанға барып жанға тиді, өзіміз балдар оқытайық. Әкем марқұм 9 ай дегенде рұқсатын беріп, мына 26 мың сом, өгіздік сомның қадір қасиеті бар еді, соны беріп басталды. Ел екен, жұрт екен, көптің көмегімен балдардың әкімдері жер берді, қарасты. Мұны Алматыдағы Рафиқ Қажы мүфтиіміз басшылығынан қол қойып берді. Бұған халықтың, жұрттың, елдің көмегі көп болды. Соның үшін жаңа айтылып кетті. Атамыз марқұм айтып еді, имам ағзам асхабын ахыл үстінде өз жамаға төртке бөлінеді деп айтты. Соның бір имам ағзам халифа біздің масхабымызда. Бұл масхабта оқуға пұл төлеп беруді, мұғалімді құлалы балдарды оқытуды харам деген, имам шафи мүмкін деген. Соның үшін біздің әкеміз осы уәсиетті бізге қатты берді. Халықтың балдарын тегінге оқытасыңдар. Сол кісінің мақсаты не балдар тегін оқытасыңыз. Әлбетте Құран-ы Кәрімде Аллаға, Алланың пайғамбарына өздеріңнен шығарған әмірлерге тартылыңдар деген. Әлбетте біз оған шығып кетпейміз. Жолымыз бір жол, ол Құранның жолы, ол пайғамбарымыздың сүннәті санясы, ол имам ағзамның жолы. Жолдан кім шығар екен, ол қайтыңыз адасады. Мына баршаңызға келекес, барша халыққа рахмет. Енді алтан таяр екен дастарханға. Тағы бірнеше айтып қояйын, Рафиқ Қажы ағамыздан дұрыс 96 жыл алдын еді. Ол бағалық күніміз еді. Соның үшін халықтың алдында ұзар енді. Рахмет. Бағалығымыз шығар. Бақытты келесі. Рахмет. Мына мен енді сұрап беремін саған. Менің өзім аударғаным. Білдің ба? Мына ағаңның балдарға нағы пайдасы. Мына кітап. Мына өзімнің намаз. Мына намазды қалай оқу турасында суретімен шығарған кітаптарым. Микрофонды берсеңіз. Рахмет. Мына енді өзімнің аударған Құранымды көрсетіп отырмын. Қашып көрсетіп едім. Ал неге мынау намаз хаяласына хаялат қала деген намаз асыңызда қазақтан құлақстан деген кітапты өйткені осы жазып болған уақытта азан айтылғаннан кейін сол азанның құрметіне қойып едім. Жазып болған уақытта азан айтылып қалды. Соны кейін соның құрметіне қойып едім. Сондықтан мынау енді міне балаларымызға ол әліге ер шекіспей жекіспейді дейді, ол оны біз ойға да алмаймыз. Бірақ уақыттағы болғанын айттық кеттік бізде. Бізде батырдың тұқымы ол қорғатын. Мынау сізге енді мана қайда жаңағы басшы бекер енді жаңа ректорге бірінші бердік, сізге береміз енді бар құран болған болды. Осы енді біздің сыйлығымыз, мынау дәреміз енді бақ жақсы болсын, мынау жемісі болсын. Мына дәмді отырып сөйлей берейік. Жаңағы айтқандай енді Абжапар енді халық жеп жүрген адам ғой, біз де бұны жейік. Thank you.